шетел жаңалықтарымен жалғастырамыз Жер орта теңізінде мигранттарды құтқару операциясы жалғасып жатыр испандық еріктілер ливия жағалауында қайықтарда қалып қойған 400 адамды ажалдан арашалап қалған шұғыл хабарды кеше таң ала кеуімде италияның құтқарушылары таратқан еді алып теңізде көмекке мұқтаж жандар әлі де болуы мүмкін сондықтан еріктілер құтқару жұмыстарын доғармайды біз мигранттарға таңғы төрттен бастап көмек көрсете бастадық олар 17 метрлік қайыққа мініпті бірақ долы дауыл оларды шайып кетуге шақ құтқару операциясы 5 сағатқа созылды құтқарылған мигранттар марокко ал жермен ливия азаматтар екен арасында бангладеш тұрғындары да бар олардың барлығы сицилияға жеткізілді